Қаңғыбас иттен төнер қауіп көп. Қапқаны, жарақаттағаны өз алдына, ауру жұқтыруы тасымалдауда бек мүмкін. Оларды жоюға, жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы жуырда қабылданған заң кедергі. Ол заңға қатысты екіұшты пікір де көп. Бірақ кісіге шапқан, баланы қапқан иттерге қатысты тұрғындардан түскен арыз шағым толастамай тұр. Қайтпек керек. Көпшіліктің пікіріне орай ведомство өкілдері заңнамаға толықтырулар мен өзгертулер енгізуге мүдделі. Осы орайда Қазақстан Республикасы Экология, Геология және Табиғи ресурстар министрлігі, Орман шаруашылығы және Жануарлар дүниесі комитетінің бас сарапшысы Талғат Ердешев қоғам белсенділерімен кездесті. Соңғы кезде 109 қызметіне тұрғындар тарапынан қаңғыбас иттерді жоюға қатысты түсетін қоңырау көп. Жыл басынан бері 1733 шағым тіркелген. Бірақ көше кезген иттің бәрін бұрынғыдай бас көздемей ұстап әкетуге құзырлы мекемелердің құзыры жоқ. Жаңа заңның талаптары солай. Оған қоса жануарларға жанашыр қоғам белсенділері тағы бар. Қоғам белсенділерінің тарапынан біздің атқарып отырған жұмыстарымызға көп наразылық болады. Себебі заңда көрсетілген жануарларды тасымалдауға, тасымалдайтын көліктерге негізінде талаптар қойылған. Біздің қазіргі күнгі автокөлігіміз ол талаптарға сай емес. Сонымен қатар ол иттерді ұстайтын құрал жабдықтарымызда, саймандарымызда, оларда бұрынғы көнеріп ескірген құрал саймандар. Бұлардың барлығын жаңартуға материалдық техникалық базамызды біздің мүмкіндігіміз жоқ. Дөңгелек үстел басында айтылған дерек денеңді түршіктіреді. Биылғы 7 айдың көлемінде көше кезген қаңғыбас иттерге 2100-ден астам адам таланған. Бұл ресми тіркелгендері ғана. Ит қапқанды елең қылмай, медициналық көмекке жүгінбейтіндері қаншама. Олар түрлі қауіпті аурулардың тасымалдаушысы ғана емес, адамдарға да зор қауіп төндіруде деп мамандар алаңдаулы. Ит тістегеннен құтыру ауруына шалдыққан адамның тірі қалуы екіталай. Тараз қаласы бойынша 26 мың аулада ит бар. Оларға жылына 4 мәрте екпе салынып, ветеринариялық мамандардың бақылауында болмақ. Жаңа заң бойынша енді оларға да паспорттар жасалады. Егесі бар иттердің барлығы чиптеледі, бірдейлендіруден өтеді. Иттер туралы мағлұматтар базаға енгізілмек. Айтпақшы, жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң жануар сүйер қауымның да мүдделерін қарастырған. Негізінде осы жаңа заң жеке және заңды тұлғаларға осы біз атқарып жатқан жұмыстарымен айналысуға мүмкіндік беріп отыр. Тек қана олар ол үшін облыстық жаңағы Жамбыл облысы әкімдігінің ветеринария басқармасына барып өздерін өтінішін білдіру керек. Сөйтіп аулау жұмыстарын одан ары қарай күтімге алу, питомник асырау, соның барлығын олар жүзеге асыра алады. Бұл заңды түрде болады. Бірақ қоғамда белсенді көрінген жандардың Шынтуайтқа келгенде бұл іспен айналысуға құлқы жоқ дейді мамандар. Жауапкершіліктен қашады. Қалай дегенде де айтылған әрбір ұсыныс пікір назарға алынды. Министрлік өкілдері олардың ешқайсысының ескерусіз қалмайтынын жеткізді. Айгүл Тілеуханқызы, Қанат Бақтұлы, Жамбыл Ньюс.